Мухаббат был барлық сезімдер ішінде ең ұлысы. Ол дерлі ақылға да сіздер алмай тұқын ашылықтан ібарат. Мухаббат бақыттың ғазинесі. Себебі қай жерде мухаббат бар болса, сол жер бақытқа бай болады. Ассалам алейкум. Жазылар ТВ телеканалында сіз күткен мухаббатым көрсетуінің нөбеттегі саны әмбасылаушыңызмен Эльмира Таниязова. Мухаббатым. Мен құтым Мұратов Бахадыр, Сейт Мұратович, жасым 33-те. Мұратбаев Адлафрус, 29 жастамын. Бүгін 7 жыл болды. Бүгін тұрмыс құрғанымызға 7 жыл 16 күн болды. Бірінші мәрте оны көргенімде... Деп қойдық қым. Басқаша сезімде болдым, бірақ... Білмеймін, алдын ұлыма сезім деген өте білмегеннен кейін, қасымда бірінші мәрте өткеннен кейін, сәл бір-бір басқаша ішімде бір сезім болады екен. Өмірлік жолдасым болады деп ойламағанмын. Әдей институттың бірге оқитын баласы сыпатында көргенмен. Сөйлесу дәуірі баста институтта бірге оқып жүрген кезлері бір-бірімізбен әзілдесіп жүретін едік. Мен келіншегім, мен күйеуі болып институтта. Келіншегім келдің бе, азынды қайықта болып, не қылдың деп. Бірінші дос сыпатында сөйлескенбіз, жақын дос едік. Енді Бахадырдың маған көп талантлы жігіт еді. Институтта көп қана байрам концертлерде шығатын еді. Оның группасы менен шыққан уақыттағы көріністері несі ұнайтын еді маған, таланты ұнайтын еді. Сол уақытта жақын сөйлесетін едік. Әзілдесі ойнап жүріп-жүріп, группаласыларымызбен бір күні отырыспақ болды. Сол отырыспақта айтқанмын. Мен сені жақсы көремін, сондай. Егер разылық берсеңіз, бір-бірімізді біліп алу үшін азамат жүрейік, онан кейін тұрмыс құрайық дегенмен. Баста разылық енді бермедім, себебі достықтан айырылып қалуымыз мүмкін деген мәністе. Сразу яқшы деген жоқ, қыз дегеннің назы бар деген. Тәурақ не алдық, жүрдік. Қайта-қайта сезімімізді айттық, ағыры бір разылық берген. Мен екі сап сүкізіктілігі яқты елмайды ғой енді. Яқ деп болып, мандай сөйлеспей қамайсаң ғой енді, пасайын сөйлес жүресең. Сонан кейінам давамлап сөйлесіп, неғып кеткенде қайта-қайта сол нені айтып, өзінің сезімлерінің шын екелігін айтып, түсіндіргеннен кейін барып разылық берген мен. Бірінші институтта бірге оқып жүрген оқылар күнде бірінші шаршы беді ғой деді. Бірінші курс ол енді 8 март Аял қызлар байрамы еді. Бахадырма үлкен айу подарит еткен. Енді ол кезде оқып жүргенде ажағаларымызбен бірге тұратын едік. Енді ол айуды мен үйге не деп апараман, кім берді деп апараман деген ой пайда болған. Құрпамның қызы байрамға берді деп сондай уақия болған. Шекетпіс енді Лабрыздың үйбетіне бардым Қалнөкөлге. Кешкі уақытлар барды қой енді. Кешкі уақытлар барып сөйлесіп, кейін қайттым, қайтарсындым, кеш боп кетті ал. Машин жоқ ал. Ешінде бір машин шыға қоятын еді. Жоқ машин. Түнгі сағат 11:30 болып отыр. Лабрыз қайта-қайта соны айтып отыр ғой, қайталасам ба, қайталасам ба. Маған айтып қойдым. Жақта Азепам үйі бар, сол үйіне бар қонасам ба дейді ғой. Енді үйленбей тұрып қайықтан қонасам ғой дейді. Хау. Жақ дедім, айтып сонымен айтып бір 12-лердің уақытында айтып бір машин келіп тоқтады. Айтып ішіндегі балалар таныған екен, алып кетейік бақатыраған деп. Сонымен қайттық, олам жолды машин жарылып, балон жарылып машинның. Зордан қайттық ол, ол мен бекер бардым ба дедім. Сол уақыттан ақ білдіріп атқан ғой, баха ойла деп. Қайдым мен, түсінбегем түсінбе. Тұрмыс құрғаннан кейін баламыз Тимур кішкентайлау, әзір енді 3-4 жасарда ролтын әкеп қойғанбыз. Енді оған ролтынды жегізбейік деген мәністе ол сұраған, нау не зат деп. Сонда ай, ол бір не ғо, косметика ғо деп алжастырып айтқанда ролтынға сұрай екен деген. Сол уақытта қызық болған. Қазір екі перзенттің ата-анасымыз, бір бала бір қыз, үлкеніміз Тимур,
кішкентайымыз Мәдина. Демек, әзіздер, көріп басы болғаныңызды бүгінгі көрсетуіміздің меймалар жүрді өзгеше. Халқымыздың кеуіліне хамеше бір қуаныш үлесіп жүре тұған көрік ұстасы Бахадыр Құлмұрат, Хамзе оның өмірі жолдасы Дилафрус Мұратбаева. Ассалам алейкум, жұмыс студиямызға қош келіпсіз. Кепетлер қандай? Кепетлер зор, машина. Аха, жда жақса, хош келіпсіз дейміз ең бәсілеп. Енді біздердің көрсетуімізге көпшілік уақытта сол актерлар, және де қосықшылар көп келеді. Бірақ хар бір мейманымызда бір нәрсе байқалады да. Аңылап қарасақ, хаммесі сол өзің өмір жылдасымен келген уақытта бір салмақлы, қандайдыр. Ал бұран қырап, басқаша сезімлерде отырады, сізде қандай? Мен қорқайын деп отырған жоқпын. Істеймін сондай ғой мен. Бірге институтта жүрген екен. Жақсы. Енді бүгін тұрмыс құрғаныңызға 7 жыл болған екен. Ең дәлелді сұрау ол мына студиямызға келген әрбір мейманымызға берілетін әдетке айналып кеткен сұрау десек те болады. Тұрмыс құрған уақытларыңызды, қыз жігіт болып жүрген уақытларыңызды есептеп тұрасыз ба? Һәм міне осыны есіле қазір ойыңызға келіп отырған уақытта қандай оқиғалармен көбірек сәулеленеді? Көбірек сол ұрыс жанжалдарға бай болған жұптық болғансыз ба, яки болмаса тату жақсы жұптық болғансыз ба? Енді айтасым не деймін, енді біздер қыз жігіт уақытымызды күнде есілейміз десеген болады. Себебі біздер қазір досларым көбісі бірге Өзбекстанның бір көркем өнер мәдениет институтының филиалында бірге оқыдық. Институт группада мына бала мына болады, мынандай болды, мынандай болды деп айтсам, бәрі бірге оқыдық та институтта. Таныс, бір біріңізді танисыз? Бәрі бірімізді танимыз, институтта бірге оқыдық. Мен институт туралы мен айтсам, бәрібір ол жақ бәрібір екеуміз бірдей ести аламыз да институтта уақытларымыз. Сізде жақсы орталық бір. Сізде қандай? Қазір айтып отырған уақытта қандай оқиғалармен сөйленді? Бір қызықлы оқиғалар көз алдыңыздан өтті ме? Не ол дейді енді. Көбінесе институтта оқыған дәуірімізді бірге достарымызбен жиналған уақытта болған уақиялардан естілейміз. Қазір мысалы үшін біздердің институтымыз көркем өнер мәдениет институты көптеген бір байрамлар, концерт бағдарламалары көпшілік ұйымдастырылатын еді. Сол уақыттағы қызықлы уақиялар есімізге түсіп жатыр қазір. Демек, қандай жұптық болғансыз? Ұрыс жанжалымыз көп болады ғой ма, келіспеушілік көп болады ма, яки болмаса? Енді енді қызықтың арасында ұрыс болады ғой енді. Жастар ұрысады, жарасады дегендей. Арасында ұрысып тұрамыз, қызғанып тұрады айтамын. Қазіргі күнде қандай? Қызғанбайтын ба? Қазіргі күнде қандай? Келіспеушілік көп пе, яки болмаса түсінушілікпен шешуге қарекет етесіз бе басқаларды? Түсінушілікпен енді бәрібір тұрмыс құрғаннан кейін бұрынғыдай болмайды. Ләжі барынша не ол дейді машқаланы біргелікке шешуге әрекет етеміз. Өмірде әрбір инсанның жұбы болады. Сол қатары әрбір инсан жұбыменен жаратылған. Хамзе, осы орында сіз өмірлік таңдауымды Дилафрузды қабылдауыңызға не нәрсе себеп болды? Қайсы тарапыменен басқа қыздардан айырылып сіздің ітібарыңызды тарта алды? Ой ал енді салам жерлеген күтеген. Қалай айтамын жай оны? Өз айтады ғой, егер де сенің инсаның болса, өмірде әрбір инсаның өзінің жұбы болады ғой, сенің инсаның болса бір қандайдыр белгі береді дейді. Енді білмеймін, күнді көз алдыма бір басқа ешкім көрінбейтін дейді. Сол Дилафрус көрінбейді. Болмаса бірақ институтта онша көріне бермейді олар. Олар онша көріне бермейді, ешкім хабар бермейді. Бірақ именно менің көзіме көріне береді да. Концертте институтта кішігірім концертлер болады, сол концертлерге шыққан уақытымда түп көзің сода, ойың сода дегендей. Енді өзім ойымда сонша ойланасың ғой, бәрібір үйлену деген азат емес. Ойланасаң, өзім ойланып ақыр шешімге келдім осы қыз. Себебі мен дәнешім ар жағы келешегімді көре алдым. Ертең келешек бірге өмірдің ақында ең бірге бақытлы бола аламыз деген көзіңіз жетті. Жыда жақсы. Әжейіп, кеулім толып отырды жауабынан, сіздің ше? Қатырды. Енді баста онша келісім бермеген мен расы. Бірақ көп мәрте сондай бір өзінің сезімін дейм, анелдейді көп мәрте айтқан. Қатты мейірбан еді, әзірім сондай.
өзі жан күйер андай да бір іс қылсаң қолап қуатлайтын институтта жүргенде де көп бір енді институтта көп бір нелер болады ғой бір пәлерден кеулің толмайды сондай уақытта жәрдемдеседі сондай жақтылар баста дос едік негізі жақын сөйлесетін едік сол тәрепілері Хар тәрепіні қолап қуатлайтын институтта хәзілдесіп жүрдік бірге келіншегім деп жүретін едік келіншегім деп институтта жүрдік енді жақын сөйлесетін едік та енді озат бірақ менің рас қиялыма келмеді көпшілік көркем өнер қызметкерлері негедір білмеймін бірақ сол өздерінің шаңырақтарын міне осындай өмірлік жолдастарын сыр тұтқанды жақсы көреді бірақ біздердің міне осы жұбымыз сыр тұтпақ емес керісінше олар бірге де тикток түсіреді хотя кубайларда да оларды көргенбіз ауа енді мен көбінесе жұмыста болғаннан кейін жұмыста жүріп бір әзіл нелер келіп қалады идеялар келіп қалады үйге келемін бірге айтамын сондай сондай идея түседі балам зор түсеме деп түспейді зордан түсіреміз мін түсейік деп түсеміз сонымен енді біздер мен ойлаймын шаңырақта енді қашанғы ол ойбай өйту керек өйту керек деп жүре берсең болмайды өзім менің ойымша шаңырақта да мынандай ойын сауық болу керек кеулімізді көтеру керек сонымен түсірем мысалы баха әй баға не ғой бір сәт айтайын ба жақсы дейсің ба айтшы мен жаңа үйбітке барып қайтайын ба үйбітке төрт күнлеп екі күн үйбітке барып қайтамын балаларды алып айландырып күтей иә сонда мен үйде бір өзім қаламын ба ей сағынып қаласам ба баха кетіп қалсам мен әй бұл адам болмайды ау енді кеше ғана инстаграм тармағыңызды бастан ақырына шейін көріп шықтым өзім бірақ қызық жағдай қазір тамаша көрерменге де қызық болып отырған шығар инстаграм тармағында ума дилафрузбен түскен суреті жоқ екен өзінің жеке тәрізді шаңырақтық суреті жоқ бірақ карантин дәуірінде негедір тиктоктар пайда болған не үшін әрине карантин дәуірінде оның алдын жеті жыл алдын не үшін салынбаған мұндай суретлер видеолар инстаграмға ондай не социалды тармақтарға еш қызықпайды өзіңіз қарсылық білдіресіз бе сонда суретімді салмаған менің қарсылық видео қоймады меніңше жақпайды қош дейді керек емес қош ғажайып видеоға да зордан түсіреміз ғой әйтеуір кейін қарай әстен тағы мен мынадай видео түсірмейміз бе деп бастайтын болды енді қызық кетті жақсы енді бахадыр аға хамиша бір сол қызметлерде халықтың әзірінде жүретұғын нысан бос уақыттарда аз болады бұның қала берсе тикарғы жұмысы да жүда бір жауапкершілікті жұмыс меніңше жүда бос уақыттар аз болатұғын шығар солай емес пе һәм шаңыраққа қандай уақыт ажыратады балаларыңызға сізге енді білсін ойбай расы шаңыраққа уақыты бүгілер енді карантин уақытында әзір үйде алдыңғы уақытлары расы түнде таңда келетін уақытлар болады онша енді мен көбінше баламыздан бала мен есі еніп кеткен да уже сонан кейін ол қатты сағынады азанда мысалы үшін келген уақытта ұйықлап жатқан болады азанда бұл кеткен уақытта да ұйықлап отырған болады сондай уақытлар болады көп уақыт көрмейді бір көп уақыт бір екі үш күнлеп көрмей қалған уақытлар болады да басқа уақытта енді жұмысы болғаннан кейін түсінуге де әрекет етемін мен айырым уақытта ашуынан келеді енді біз білеміз бахадыр ағаның инстаграм тармағында да өмірде де енді хоспинтлері көп былайынша кинода клиплерде ойнайды көбірек мұхаббат сахналарда болады қыздар да болады осы нәрсеге өзіңіздің пікіріңіз қандай жеке қызғанушылық себепті ұрыс жанжал болып тұра ма қызғанушылық болады негізі өзім қызғаншақпын қызғанушылық болады енді бірақ түсіндіруге әрекет етеді ондай заттың енді сахнада сондай болу керек екендігін айтады
Сынуге харекет етемен. Қолдан келгенше. Ең қатты өкпелесіп, ұрысша жерге барып қалған күніңізді есе аласыз ба? Бар қол, баршылық қол. Болады ондай? Ондай болады. Бұрын айтып берің. Бір уақия. Кеше жақында болды, өкпелесіп қалдық. Бірақ енді бұл Ташкентке кету керек болды. Сонан кейін сөйлесіп кеттік. Есаптамағандай. Ұрысша жерлерде негізі бір-бірімізден кешірім сұрап, арналы тәрізде өкпелеп сондай болып жүре ме? Екі болмасам, ұмытылып кете ме? Ұмытылып кетеді. Мен көбінесе ұрысша жер болған уақытта ертесінен, мысалы, кейіндеу, мысалы, бір сағат, екі сағатлардан кейін кешірім сұрап, жаңағы Ауынып кетеңізді болды. Жыда жақсы, әжейіп. Енді бір-бірімізді қанчын дәрі жыда жақсы білесіз? Мен бұны 200% білемін. Сіз? Болады енді, өзіме жетерлі дәрі жеті білемен деп ойлаймын. Жыда жақсы. Енді бізде шәртлер бар мұхабатым егер. Егер де мұхабатым көрсетуін алдың көрген болсаңыз, көрсетуіміз шәртлерден ұбарат. Яғни бізде сол кішкен яғна бағдарлама бар. Анкета плюс бағдарламасы. Бұл арқалы біз сіздердің бір-бірімізді қанша дәрежеде жақсы білуіңізді сынан өткереміз. Онда бұл айтпайды ма онда? Енді қазір бізде көплеген уақытларда, сол көпшілік уақытларда, кейінгі уақытларда TikTok түсіруіңізге байланысты TikTok-тағы бір видеоны алды. Хамзе, мен осы TikTok-тағы видео арқалы бізде сол нәрсені істейміз. Яғни көздеріңізді бір-біріңіздің қолыңызбен жауап тұрған халда мен сұрау беремін, хам бір-біріңізді көрсеткіш бармақтарыңызбен көрсетесіз. Егер де сол нәрсе сіз хақыңыз айтылып отырған болса өзіңізді, егер де өмірлік жолдасыңыз хақында айтып отырған болса, өмірлік жолдасыңызды көрсетуіңіз керек. Таныс сізге. Ой болса, көздеріңізді жұмып аласыз қолыңызбен. Дайын ба? Ара қолыңызбен жұмып жұмып? Ама? Аха. Көзіңізді жұмып тұрғансыз, ашуға болмайды. Дайынсыз ғой. Кім қызғаншақ? Кім көп тергейді? Кім ітібарлырақ? Аз бі жерде дисканны екіт көздеріңізді ашамыз. Кім өті барлы? Кім өті барлы? Қайсын өті барлы рақсыз? Мен көбінізді өті барлы рақман. Сен ба? Мойлай берсе. Қайды? Мен өзім де ойлайым. Қой біткен телефон білмейді қайқылды. Ең арбалай не да? Бір телефон қайқылды біткен білмейді. Және бірін атылап қойып кетеді, және тауымай жүрді. Баға, ауға айтып айтып. Мен бұрында. Баға дүрті барлы екен. Олай болса және көздеріміз жабамыз. Кейінгі сұрау, қайсыңыз шаққансыз? Кім тез өкпелейді? Кім көбірек балаға қарайды? Дисканына күт бізде. Кім көбірек балаға қарайды? Енді Баға дұраға? Өзіңізді ашысаңыз болады. Сіз көбірек балаға қарайман деп атырсыз, бірақ көбірек жұмыста боласыз. Қалай балаға қарайсыз? Соғы, өзім көрсеттің бәді сен. Қалай өзім көрсеттің? Жұмыста жоқты мен қараймын де. Жұмыста сауатын болайын үйде, үйге отырсам. Үйге отырсам, бұл бәрі маған барып бай, үйсіз бұрын Мел. Өзім қарай. Яқсы, яқсы, сұмыс өзімде жақырай. Мейлі, және көздеріміз жабамыз. Кім көп ұйқайды? Кімде сезім күшлірек? Дисконнект енді, мейлі, оған дисконнект болуы дұрыс. Көздерімізді жабамыз. Кім көп кешірім сұрайды? Және дисконнект. Көздерімізді жабамыз, кім көп кешірім сұрайды? Мен дедім ба? Мен дедім ба? Ұятмай қалай, мен десем. Уай жүді! Кеші ұсайсам бізе мені? Мені сұраймыз сол. Ашет! Бұл тұқаттың камера бұл жүрді. Жүді жақсы, және көздеріңізді жабамыз. Хам көздеріңізді ашып отырған оқта дисконнект болса, егер сол тәрізде тұрсын. Егер кімді көрсеткен болса, сол тәрізде. Демек, нәубеттегі бізде сұрау, кім көп қоңырау етеді? Үйде кім көп базарлайды? Және дисконнект. Көздерімізді ашамыз.
сіз өзіңізді көрсетіп тұрсыз. Не? Күдесіш бұл? Енді базарлай айтқан, ойын басы жақтан қайта ол. Кім жақсы ойынға түседі? Бір-біріңізді көрсетіп тұрсыз, дисконнект. Кім жақсы ойынға түседі? О! Бұдырады қатар сөйті ма ойынға? Оны айтпа қойшы. Я, ол... Ал, не... Жақсы ойын еге? О, инста деген, о! Инста, о! Бізді жақсы көзеңізді жұмамыз. Инста, о! Я қоймысы? Инста, сол кесе ойынға инста. Ай, яқшы? Үйде кім басылық? Дисконнект. Ойын. Балалар көбірек кімді жақсы көреді? Кім көп сөйлейді? Кім көп сөйлейді? Сізді жақсы көздеріңізді ашсаңыз болады. Рахмет, бір-біріңізді қаншалар іздеп жақсы білетін оғыңызды біліп алдық. Білмейді көпсі. Шешу алу керек мүмкін. Шешу алу керек мүмкін. Жаңа сұралар, егер кетті. Дисконнект жазбыз бізге. Шешу алу керек мүмкін. TikTok зор болды. Бір-екі білмейтін қолдарымыз бар екен, әз жүйге барып оны шешіп аламыз. Мен оны жақсы білемін деп ойлап едім. Бір-екі көрсеткен уақытымда ол өзін көрсетіп кетті, оқиғаларын шешіп аламыз. TikTok жақсы болды, енді балаға көбінде кім қарайды дегенде өзің көрсеткен тарапын түсінбей қалдым. Бізді әжейіп болып өтті, кейбір кейпиатымызды біраз көтеріліп алды, енді болса тек арғы шарттарға өтсек те болады. Негізі мұхаббатым көрсетуінде негізінде үш шарт бар болып есептеледі. Олардың бірінші шартын... Жаңа шарт емес үшін ба? Бұл бағдарлама еді, бір-біріңізді біліп алуыңыз үшін. Бірінші шарт бізде жеке өзіңіз атқарасыз, екінші шартты телефоныңыз жеке өзі атқарады, үшінші шарты болса біргелікте. Сұрау жауаптар тәрізінде анықтап аламыз, кім жеңімпаз болған. Сайынсыз ғой. Бізде бірінші шарт бар енді. Бірінші шартымыз енді егерді деп аталады. Мен жақтан бастайын ба? Ау. Сен бастай. Жақсы. Егерде деп аталады бірінші шартымыз. Яғни бір оқиғалар, жағдайлар. Міне осы жағдайға түсіп, өзіңіз осы жағдайға түсіп қалған уақытыңызда қандай болатыныңызды көрсетіп беруіңіз керек. Енді хард-терапевтіме өзіңіздің кәсібіңіз актер болғандықтан да келіп шықты. Қамде міне осы шартты таңдадық. Демек, мен оқиғаларды айтып өтемін, міне осы оқиғаға кіріскен халда дауам етіп кетуіңіз керек сіз. Мен сөйлеп отырмын, сіз айтып отырсыз, мен дауам етіп кетемін. Сіз дауам етіп кетесіз. Таңсыз ғой. Егер де бір жерге баратын болсаңыз, өмірлік жолдасыңыз менен бір керек те. Бірақ өмірлік жолдасыңыз үйде айнаға қарап, сонша хәлмен сізді күтіп тұрыпты, қаттыға жыныңыз шығып ашуланып тұрыпсыз. Не нәрсе қыласыз, һәм қандай сөздерменен айтасыз? Ей, айналайын, шаға қой саяқтан сонша жыныңыз күтіп тұрыпты. Ол? Ед, рас қой енді. Құрташ, не? Не? Оның артық ашуыңыз келмей ма? Келеді енді. Оның тұрсы көрсі дегенмейсің. Жаным ай, жаным, шағой жаңалды. Жүрді жақсы. Балаңыз қатты жылап атыпты, да? Ол жақта телефон үйдің жұмысларын үлгер алмай атыпты. Балаңыз бірақ жылаудан тоқтамай атыр, екі ортада сіз. Не қыласыз? Мен баланы көшеге алып шықпаймын. Көшеге алып шықпаймын, себебі балаларымыз көшеге шыққанды көп жақсы көреді, мен көшеде далада жүргісі келеді. Ол жақ енді бәрі көшеге көп алып шығамайды, үйдің жұмысларымен болғаннан кейін көшеге алып шықпайды ма, көшеде бірге ойнады. Сол тәрізде жұбатасыз, һәм басқаларын сіз шешпейтесіз. Жұда жақсы. Енді үшінші жағдай бізде. Дилафруз бізде үшінші жағдай. Сіздің ұлма кеуіл кепиятыңыз жоқ. Бірақ Дилафруз жаныңызға келіп, әр нәрсені айта беріп, алаң қылып, сіздің тыңшыңызды алып жатыр. Қандай сөз бердіңіз? Мен шаршап тұрмын. Мен тыңшығыш кейін сөйлесемін деп. Түсінеді. Не болды? Айтса дейді. Кейін әне айтамын, яқшы. Күттай тоқтап тұр, яқшы. Өзімді басып алайын деймін. Яқшы деп түсінеді. Сізді жақсы, енді төртінші ақуал, қылған қарекетеріңізден қатты Дилафруздың кеуіл кепияты түсіп кетсе, оны қалай жұбаттасыз? Мен ба? Еркелетемін. Еркелетемін, себебі
қызығыт уақытында еркелегенлерді жақсы көретін да? Еркелетемін да бұл? Үй жаным деген. Үй қатырым деген айтық. Жүрек кетеді. Ой, жүрек кетеді. Енді бізде және бір шартымыздың түрі, менесі шарты ішінде. Енді сіз Диляфруздың қылықларын көрсетіп беріңіз керек. Диляфруз не қылады? Тайынсыз ғой. Не қылады? Әзір мен айтамын, сол нәрсеге қарап айтып кетесіз. Қалай болып келеді? Қалай болып келеді? Түрін көрсетіп берсеңіз де болады. Сөздері менен... Қош! Есі! Ау, не болды? Не болды? Яқшы, не болды? Не қойдың ба? Түрінге деп қойдың ба? Түрінге деп қойдың ба? Есі, яғы, есі, есі. Не болды? Айты жем сен! Қош! Енесін көрсе? Қай енесін көрсе? Қандай болып қалады? Енді бәрбір қарбір келіншек, қарбір келін өзінің өмір жолдасының алдында басқаша болады, қай енесінің алдында бәрбір басқаша болады. Бірдей. Үйе қандай жұмыстылысы, ол жақты да сондай жұмыстылып, бәрбір сол. Енді бұл бір-бір болады дейді ғар, андай өзінің үйінде онша жұмыстылымет дейді, анайқа бау, ай, бұл мамасын енесін алында деп. Я, оны бірдей. Бірдей. Балалар тыншысылана берсе, ашуландырса, не қалады? Баға, қара жаңдаған! Бұл қазан. Мені қойып, бұл қойып! Қатты қуанса. Қатты қуанып кетсе, қалай білдіреді қуанышын? Қатты қуанса ма? Қатты қуанса... Мен бос емес болсам, балаларын алып қуанып жүреді. Оу, да қуанып жүреді. Қолмаса, бұл көрі кеп, маған кеп, мен құшақлап, қуанып жүреді. Аха. Сүретке түсіп атырғанда? Сүретке түсіпейді онша. Сүретке түсіпейді оңында. Ұлы мама? Бірек мәді түскелерін көрдің жағы. Деп бар. Бетіне тақап түсіріп еді, түрткі түсірмем білмейді. Түсігі білетін болады, ал саудан деп түсіріп де, кіреп түсірді. Бұл деген жағы. Түрткі түсіріп, бейт табақ деп қолады. Өйт түсіп, бейт түсіріп, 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 Туыр көрсеттім бірақ. Баға түсіндіріп берді енді. Түрлерім содар жеде өзгеретін бірінші мәрте көріп отырып бұл. Енді бізде екінші шарт. Диляфруздың жеке өзі атқарады бұл шартты. Менің қолымда мінесіндай әжайып жүрекшелер, хам оның артында сөз жасырынған. Қазір сіз сөздерді Диляфруздыға көрсетіп тұрыңыз керек. Хам ол сізге түсіндіріп береді мимикалар арқалы, бірақ сол артикуляцияны сөйтпестен, хам де сөйлеместен. Сіз көрсетіп тұру талап етіледі тек сізден. Сіз бұл сөздерді көрсетіп тұрасыз, ол көреді. Әлбетте. Бұл. Ол болса сізге береміз, көрмеген халда әләж болса. Бір-бірінеп, әлбетте. Бір-бірінеп алам. Камераға. Камера. Ручка. Дәптер. Хат. Берсеңіз болады. Дегенде. Әжәйіп. Қарбыз. Дамас. Шар. Дамас деймей? Мұртақ. Мұртақ. Тей. Жүрді жағызды рахмет. Телефон. Компьютер. Интернет. Инстаграм. А же я ее только пишу на телефоне. Шок. Шок. Не руби, папа. Фишу ли? Комната. Студия. Студия. Что?
енді айта тұрмаң ғой тоға. Сен сөйлемейміз, сөйлемейміз. Запис. Телевидение. Вы? Комната. Студия. Послушай, телепослушай. Телевизор дедің, телевизор дедің, ішінде дедің, көрсету. Әжейіп. Қауды ма? Әлбетте, рахмет. Айтпаттан құсылардың әңмесін деп. Ек, қайдам білейін дегенді, маған шын деп бардаттың бәрін айта қойынба деп. Жүзді жақсы, екінші әртіміз әуіметті жұмақаны, негізі актерлы қабілетіңіз растында бар екен. Құрдан құры тик-токқа байыңға сүзірген Бірақ театральның институтта оқыды, ұят болды, оны жақсылап түсіндіру көрі келді. Енді басылғыш қызам айтып атып тұғы, жақсылап түсіндірді, анауымнар. Яғы енді. Онда түсіндірам ба деп, сразу түсіндіру көрі келді, мен сразу таным көрі келді, білім көрі келді. Сразу түсіндіру көрі келді, мен сразу тауым көрі келді. Бұғанда қызыған болмай қалады, бірақ. Яқшы, балдым. Бірақ зор болды. Мимика мен дұрыс түсіндірдім, өзі түсінбей отырды да. Мұшын алып түсіндіріп бердім мен. Шарды маған жаңа не қыл деді. Дамасыз ба деймін. Енді бізде үшінші шарты бірге орылайсыз. Егер де мінесі шартке жауап бере алмай қалсаңыз, сіз біз шарт береміз, орылауыңызға тұр келеді. Бұл шарт әлбетте телефон һәм Инстаграм менен байланысты болады. Дайынсыз ғой. Негізі телефон тексеріп тұрасыз ба? Ала. Әр күні дейін. Көрсемеймін. Қорқпаймын көрсетемін. Үйретіп, біреуде қорқынады ғой жаңа, маған келген көрсетемін ғой, естігенде. Бұл сонша үйретемін бәрі үйрен алмайды. Қысықпағаннан кейін бәрі үйренгісілемей ма, қысықпағаннан кейін тез үйреніп кету қиын да. Енді қайсыңыздан басылаймыз сұрауларды? Сізден одан? Сізден бастаймыз, иә? Олай болса, жақсылап диққаттан мен жауап беріңіз, себебі Инстаграм тармағыңызға тиісіп бастаймыз, біз сіздің жауап бере алмай қалсаңыз. Ол екен әтуарды болу. Демек, қандай шампуннан пайдаланады? Мен шампун пайдаланамын ба? Білек ба? Ол. Біле ма? Сиос. Дұрыс па? Дұрыс. Әжейіп. Неден қорқады, Диля Фрус? Қараңғыдан қорқады? Дұрыс па? Дұрыс. Жақсы көрген ауқатты. Сорпа. Сорпа сыйып па дейді. Не бітірейін дейді. Қайдан палау сейсен бірсе. Қайдан сорпа сыйып па дейді. Сорпа айтатын сорпа бұл. Мен жоқ қолдың сорпа сыйып. Дұрыс. Ең ақырғы сізге айтқан өтініші? Ең ақырғы өтініші? Косметика бейсті. Косметика сорпа қалды соған. Соған әпесті. Ел әліп жүрді. Бір ай болды ба? Білмейді, соған деген уақытта бір жетпей қалмай. Сүйіп тамашылайды оның сериалы. Кино екі. Таусылып қалды кеше, ой шейінім. Таусылып қалды. Ойбай, ой шейін таусылып қалды кешіп еді ма? Жақсы көретін қозғышысы? Жақсы көретін қозғышысы? Кім жақсы көретін дей? Кім жақсы көретін дей? Өзіне сұраман. Тауы мейсам дей ма? Севинш. Севинш Муминова. Соған қысап ойнақсы келеді үйлер. Ойнағандан қосып айтып. Лүгі қосып қоса болды. Соған қарекетлерін қолып жаңа ойнайды. Севинш. Бізді жақсы телефонның бар өмірес пе? Иян бар. Алла модельла оған. Дұрш бар? Әжайып. Оның өзім қойып бәдім өне бар. Соғы? Білмеймен мен. Бізді жақсы. Енді ұтылған жоқ, ұлыма бір нәрсізден қате кетпеді. Енді нәбет сізге. Қарымдай көйдім, әмбе біп көйдім ол. Енді манай өңгір көйдім. Енді оңында айтып атырпсыз оғазым. Және біліп қойдым. Ой, ойағаным, бәрші. Ең нәрсе еу көбірек ашуланады? Мен неге ашуланам? Жұмыста болатын затылардан көбірек ашуланады. Өзі жақсы көріп ойнаған, кеуілінде қалған ролі қайса? Кеуілінде қалған ролі. Көбінесе Квендегі нелерін жақсы көреді. Ойнаған
шартлердегі ойнаған нелерін. Енді бұлайынша театраны институт керіп атқанда ең ақырғы марте тапсырған дипломне спектаклі бар. Сода ойнаған несін жақсы көреді. Дұрыс па? Қайсы диплом спектаклі? Аны бірақ мағыма беріп кетін? Темірін 500 жүрекілер дегенде сода батыр жүрегін атқарын. Себебі ода мен әзілкеш рөлді емес. Самақлы, анық. Сол жағынан маған. Ең қатты қуанған уақыты сіздің ядыңызда қалған? Көрді түнге шағатын деді. Ядыңызда қалған ең соңғы уақытлардағы. Ең соңғы уақытлардағы. Ол ма өзіңізді ядыңызда қалып қойған? Карантин ашылайын деп отқан екен деген. Сол уақытта қуандың. Сол уақытта. Көбінше кімменен сырласады? Көп затын өзіме айтады. Басқа достары? Басқа енді дүретушіліктегі сырларын, қадымғы Young Yulduzlar командасының сардары Мұхаммад Әли менен мәслихәтлеседі. Дүретушілігінде басқа, мысал үшін, Баха Хашаудағы Джапар Бахадыр менен мәслихәтлеседі. Бірінші болып келген нелерін көмектесе өзіме айтады. Атап бұлайынша, мұнша машқалаларын мұндай айта бермейді ешкімге. Сізді жақсы. Кипиаты жоқ уақытта не істейді? Сөйлемейді. Ол ма? Алдыға қойған арзуы бар ма? Қандай нәрсені арзу қылады көп? Ташкентте концерт беруді. Дұрыс па? Шыда жақсы, әжайып. Бір-біріңізді расында да шыда 100% емес, жаңа айтқанда 200% білет алып жүріп құлар екенсіз. Рахмет дейміз, құтықаймыз. Ол ма, енді және бір сұрақ бергім келеді. Әр бір жұплықта енді өзінің бір бақытлы күндерін есептеді ғой, мұхаббат қосығы болады. Сіздерде бар ма? Қайсы қосықты естілесеңіз бір, қайсы қосықты тыңласаңыз, өздеріңіздің сол бақытлы дәуірлеріңізді естілесіз. Мүмкін қыз жігіт болып жүрген уақытларыңызды? Ондай білмедім енді. Қайсы қосық? Қайсы қосық? Енді тойда вальс ойнаған қосыңыз болуы мүмкін? Қайсы қосық мүмкін? Біздер ондай не жоқ, бірақ біздерді қандай бір жақсы қосық болса, бірге ойне береміз бірақ. Енді мысал үшін, шағарақылы болғаннан кейінгі есіткен ең бірге ұнатып қаған қосығымыз. Қадымғана, қаста болма жаным. Елді Сумарған қаста болма жаным қосығы. Дұрыс па? Дұрыс. Соғысық. Дұрыс дейді ғо? Дұрыс. Енді өзің айтып кеді ғой, ана қосы мошни болып шыққан екен деп. Ана, кімнің Шахриярдың айтқан стилі болады ғой, Елді Сумарған. Үйленгені уақытымызда Бақадыр Әзімбеттің бұл жүрек деген қосығына түстік. Е? Ау. Соған түстік. Көбінесі мен әзі сол клипті көрсен, сол бұл ең бір істі. Бұл не дейді? Тұрмыс құрған уақытымызды. Енді бұл қыз жігіт уақытымызда еді сол уақытылар. Тұрмыс құрған ең бір мазалы уақытылар дейді, бірақ әзірі мазалымыз қой. Енді көркем өнер тарауындағы қызметкерлердің тойлары басқара қарағанда басқаша бір өзгешерек болып шығады. Өздері қалиды, себебі хамме уақытта тойда жүргеннен кейін тойыңыздың басқаша болып өтуін. Енді атырапыңыздағылардың барлығы сол көркем өнер қызметкерлері тойыңыз қандай болды негізі? Көріңіздегі де болды ма? Жағдайдан келіп шығып. Ақшаны астырған тойылдық. Кәдің бір районында қандай болды, сонда жоқ. Сізді жақсы. Қазір екінші мәрте мүмкіндік берілгенде қандай болады қонет тойыңыз? Тойды ма? Екінші мәрте мүмкіндік берілді. Кәдің деп түсіреміз. Жүзі бір не... Дәбдебелі болады. Дәбдебелі қылмаймыз. Себебі ол... Не қалады ол көп шашады. Оны
үшінші жарты жүзде зор болды, қызық болды, мен ойлағандай болды. Себебі сұрауларға дұрыс жауап беріп, дұрыс қылдым мен. Егер қате жауап бергенімде, келіншегім Инстаграмды тексеріп көретін еді. Егер тексеріп көргенде, әне қызықтың бәрі сол уақытта болатын еді. Сол кезде сеннен өтті, меннен өтті деген қосты айтып отыратын еді. Үшінші шарт жақсы болды енді. Қателесуін күтіп едім, бір айрым қателескенде телефонларын азмаз көріп алатын мүмкін болатын еді. Сенің қорқайын деп отқан жерім жоқ. Мені көрсетуімізге уақытыңызды бөліп, сол өмір жолдасыңызбен келуге разы болғаныңыз үшін бізге өз миннетдарлығымызды білдіреміз. Хамзе, әлбетте, мұхаббатым көрсетуінің арнаулы тәрізді мемаларымыз үшін тайырланған фотосессия уақыты бар. Міне осы уақытты наметеміз. Білесіздер, суретлер тарихқа мөрленеді. Хамзе, міне осы суретлер сіздің альбомларыңыздың шетінде әжейіп бір сол тарихты есеп тұратұғын, осы күнді есеп тұратұғын бір есеп болып қалуына сенеміз. Жүді жақсы. Көрсету қаққанда пікірлеріңіз бар болса, халқымызға тілегіңіз бар болса, мемлекет бітіріп қосыңыз болады. Айт. Бірінші мәді саған бірінші керілдің бірінші байды. Не алдайды. Көрсету жақсы өтті. Сұл жақсылар тұбы каналына дөретушілік жамаатіне тавсылар тілейміз. Бұндан да бетер көрсетудің рауажлануын тілеп қаламыз. Көрсету әжейіп, бір енді, әлдейміз, бір отырып ұсындай айтыс баған екеніміз көптенбері айтыс баған екеніміз бірге қыз жігіт болған уақытларымызды ұсындай. Рахмет үсінде көрсетуге шақырғаныңыз үшін, елді көрсетуген сұрауы жана берсін, әлдейім шасылар тұбы телеканалына өрметілер тілейміз, табысылар тілейміз. Ләйім, сұндай тамаша көйлері көп болсын. Халқымыздың кеуінен шығарып берсін. Рахмет, халқымызға сондай әрдайым мен көбінесе тілей тұғым халқымына жүзіңізден күлкі айрылмасын, әмеше көліп жүрін. Рахмет, Тимур, жұбыңыз жазылмасын, мәңгі бірге жүрсе қол ұстасып, бақыттар ән кезіп жүре бер. Сізді жақсы, рахмет, ой болса сілерді фотосессия уақытына шығарып саламыз. Екілейді маған, қызғандырған сияқсы өремен өзім, қызғанған оқылар деп ашылғанады, сол жақыларын қатты сияқсы өремен. Арасында енді кішігірім жәнжігі болып ұрсы болып тұрады, бірақ сол көте түсінген оқыта түсінеді. Көп ұнайты оны, маған түсінгені де, мен жақсы өреді оны. Мейірбан. Бағанам, балларына да жүді. Ешқашан яқы демейді, әм қаттыға неғалдейді талапшан. Жұмыс барысында да, көбінесе жұмыс барысында тәуі келші. Сол тәреплер маған қатты ұнайды. Көп ау, ұнаймасыз да болам. Ой, оу. Ана, не да бір? Уф, басқасында өте қояқшы яз. Ұнамсыз тәрепі
енді жоқ демейміз, бар. Бірегі бар енді. Қойған затын ұмыт кетіп біреді. Қайқа қойғым, білмеймін. Баққа, анау қайқта еді, анау қайқта еді, ұмыт кетіп біреді. Оған басқа затылар ұнайды. Енді бұн ұнамсыз деп айтуға болады ма, болмайды ма білмеймін, бірақ яқты алмайтын тәрепі бар. Құдайға шүкір деймін, осындай қызды, осындай гүзел қызды маған ұшырастырған үшін сұлу-сұлу перзентлер маған ұнам еткен үшін шүкір деймін, кем емеспіз. Бақтылымыз, Құдайға шүкір. Біздердің енді тұрмыс құрған уақытларымыз, оқып жүрген уақытларға тура келді. Бахадыр контракт еді. Квартирада тұратын едік, қиналдық ол уақытлар. Әттегі мен жүкілі болған уақытым. Шиуге мұндай қаттынан болады ғой. Соны жеп, сондай уақытта бақаға жылап, сондай қылған уақытта, сол уақытта да бір кеулімізді шөптірмей, ұранымыз бар еді. Ақшамыз болса да болмаса да, қабатымыз бар мүмірі ұу дейтін ұранымыз бар еді. Екі тайым, пысқындайым, декунейім. Тәуе келші. Талапшан, ғам Мехрибан әке. Әзіздер ұсын мен жасылар тұл телеканалында мұхаббатым көрсетуінің және бір саны өз жұмағына жетті. Бүгінде біз әжей жұпықларымыздың мұхаббат тарихы менен жақынан таныстық. Егер сіз көрсетуімізге меймен болуды қалайсаңыз, төменде көрсетілген номерлерімізге хабарлассаңыз болады. Сонда аяқ басалушының имиджі үшін тәтті қайырлы қыздар киімдер дүкені Хамзе Каприз көзалақ салонына өз минетдарлығымызды білдіреміз. Жасылар тұл телеканалын тамашалаудан ұзақласпаң. Жүректеріңіз хамеше мұхаббат деп соғудан шаршамасын. Аман болыңыз әзіздер. Мен екен әлі еш жазған өзін түсінде алады деме? Жоқ, өзін ұрпан басы бай сөйлеп, өзін жазған өз түсінде. Айтып тұрсы сонда жылар, ақылы болып қалды деп ба? Айтып тұр өкім, өзі оған сағады. Кете берсі ба? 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 Ақылы болып қалды. Вот это я тебе сумею такое, что она умеет доходить.